біріккен ұлттар ұйымының қауіпсіздік кеңесі шұғыл отырыс өткізді жиын газа секторындағы израиль әскерлері мен палестиналықтардың қақтығысы салдарынан қаза тапқандарды еске алудан басталды осы өңірдегі зорлық зомбылықтың күрт өсуі қайғылы жағдайға әкеліп отыр біріккен ұлттар ұйымы қауіпсіздік кеңесінің отырысы қарсаңда ұйымның бас хатшысы антони гутерриш палестина израиль қақтығысының екі тарапын да ұстамдылыққа шақырған еді қауіпсіздік кеңесінің мүшелері газа секторын дағы ахуалға байланысы алаңдаушылық танытып отыр олар адам өліміне әкелген жағдайда тәуелсіз зерттеу жүргізіп қару қолдануға дереу тыйым салуды ұсынды біріккен ұлттар үйімінің таяу шығыстағы бейбітшілік үдерісінің арнайы үйлестірушісі николай младенов газадағы қиын гуманитарлық жағдай туралы еді. ал қазақстандық делегация қақтығысың барлық қатысушыларын екі мемлекеттің бейбіт өмір сүруін қамтамасыз ету сондай ақ бейбітшілікті нығайту үшін нақты шаралар қабылдауға шақырды қауіпсіздік кеңесі мен біріккен ұлттар ұйымы бас ассамблеясының шешімдеріне қолдау білдіре отырып қазақстан республикасы бейбіт саяси үдеріс аясында таяу жағдайды реттеуді тез әрі жүйелі түрде ұсынып отыр